Мерекеге орай Маңғыстау облысының Мұнайлы ауданында бірнеше әлеуметтік маңызды нысан ашылды. Ел игілігіне берілген жаңа кәсіпорынның бірі аудан орталығы Маңғыстау ауылында салынған. Солтүстік өңірлерден темір жолмен жеткізілетін астықты сақтап, ұн және кебек шығаратын комбинатта 50 адам тұрақты табыс көзін тапқан. Сондай-ақ мереке кезінде 2 бірдей жаңа балабақша қолданысқа берілді. Осы өңірдегі тілшіміз Талғат Исламұлы сөз алады. Бұл Шалғай өңірде асық сақтап онымен кебек шығаратын екінші өндіріс орны. Құрылысының алғашқы кезеңі өткен қазанда аяқталды. Ал диірмен орналасқан негізгі ғимаратын іске қосу тәуелсіздік күніне жоспарланған болатын. Қостанайдан теміржол арқылы тасымалданатын бидай сыйымдылығы 3 тонналық 2 қоймада сақталады. Диірменнің озық үлгідегі қондырғылары нан атасын майдалап тәулігіне 120 тонна жоғарғы және бірінші сұрыптың 30 тонна кебек өндіреді. Жоба құны 520 миллион теңге, 250 миллионы ауыл кәсіпкерінің өз қаражаты, қалғаны мемлекеттен субсидияланған. Отандық тауар алдымен ішкі сұранысты толық қамтып, артылғанды көрші елдерге экспортталмақ. Маңғыстау облысын Мұнайлы ауданының халқын онменен, нанменен қамтамасыз ету біздің бірінші мақсатымыз. Бидайы солтүстік Қазақстан облысы Қостанайдан алынып жатыр. Соны әкеліп осынан ұн шығарып жатырмыз. Жұмыспен қамту орталығынан келіп отырған азаматтарымыз солардың бәрін жұмыспен қамтып жатыр. Маңғыстау облысы бойынша Бейнеу ауданында ұн зауыттарымыз. Қазір енді біздің Маңғыстау ауылында ашылып жатыр. Бұл ұн біз тек біздің үшін емес, бүткіл Қазақстан үшін де қуанышты нәтиженің бірі. Баға арзан болатын болды. Мұнайлы ауданы 10 жылда әлеуметтік, экономикалық және демографиялық даму көрсеткіштері жедел қарқын алған мекен. Қазір мұнда 150 мың халық қоныстанған. Табиғи өсім бойынша жетекші орында тұруымен мектепке дейінгі білім беру мекемелеріне сұраныс жоғары. Ауданда 42 бөбекжай бар. Қазір мұнда 6493 бүлдіршін тәрбиеленіп жатыр. Бұл көрсеткіш 83%-ды құрап отыр. Таяу жылдары облыс әкімі Ералы Тоғжановтың тапсырмасына сәйкес 100%-ға жетпек. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі. Мықты ол еліміздің келгесі. Тәтті-тәтті ол еліміз. Әрқашан кетпесін туған жерінің берекесі. Басқұдық ауылында ашылған балабақша 75 орындық. Кәсіпкер кешен құрылысына 30 миллион теңге жұмсаған. Бастапқы білім беру ошағында 3 пен 6 жас аралығындағы балалар 3 топқа бөлініп, сапалы білім алып жүр. Бірнеше ауыл тұрғыны тұрақты жұмыспен қамтылған. Қазір өзі 10 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отырмын. Одан әріде штатымыз көбейеді деген ойдамыз. Себебі бізде орыс тілі, логопед, ағылшын тілдері және тағы басқа топтарды ашамыз. Ішіндегі заттардың бәрін алдық. Бәрі де осы өзіміздің Қазақстан өнімдер. Аудан жақсы жетістіктерге жетісіп жатыр. Осы желтоқсан мерекесіне бүгін міне жеке кәсіпкер заманауи тұрғыдағы балабақшасын ашып жатыр. Соған мен немеремді әкеліп тұрмын. Кішкентай бөбектердің қуанышында шек жоқ. Ұлық мерекеде Маңғыстау 5 ауылында есігін айқара ашқан балабақша 63 орындық. Жеке бөбекжай құрылысымен қажет құрал жабдығын алуға кәсіпкер 70 миллион теңге жұмсаған. Жаңа ғимараттың қолданысқа берумен 15 адам тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24.